Ұлттық киім күніне орай Оралдағы оқушылар сарайында ұлттық киім ұлт мәдениетінің көрінісі іс-шарасы өткізілді. Аталмыш іс-шара барысында қаланың 10 мектебінен келген ұлттық киім үлгісіндегі сынып оқушыларының шеруі ұйымдастырылды. Толығырақ алдағы сюжетте. Жиынға қатысқан Орал қаласының әкімі Мержан Сатқанов өз сөзінде ұлттық киім киюдің қоғамда кеңінен тарала бастағанын атап өтті. Оның айтуынша, хакім Абайдың киім кию салты арқылы адамның мінез-құлқы қоғамдағы орны болмысы анықталады деген сөзі бар. Сондықтан еліміздің жастарды сәнді дәстүрлі киінсе, олардың өмір сүру сапасы ұлттық санасы өсіп, ұлтына деген құрметі еселене бермек. Ұлттық киім ұлттық нақышта меніңше болу керек. Өйткені енді адам баласы болғасын, қазақ болғасын, біріншіден бала тәрбиеленгенде ұлттық нақышта рухани байлығын жеткілу үшін ұлттық киім болу керек, өйткені болашақта сол баланың санасына халықтың бұрынғы ата әжелеріміздің салт дәстүрін сіңіру үшін ұлттық киім арқылы бір рух беретін нәрсе. Іс-шарада сондай-ақ технология пәні мұғалімдерінің қолынан шыққан тақия, сәукеле сияқты ұлттық киімдердің сән көрсетілімі болып, қыз ғұмыры әдеби музыкалық композициясы ұсынылды. Композициялық қойылымға қатысқан шеберлер мұндай шаралар жыл бойы ұйымдастырылса деген ықылас ниеттерін жасырмады. Олардың ойынша, ең әдемі ұлттың киімі жыл бойы ұлықталуы керек. Оқушыларға өзіміз үйретеміз қол тігістерін, түр-түрін жаңағыдай. Жаңа біз айтып кеттік қой, біздер құндыз тақия екеуміз бірігіп коллаборация жасағандықтан біздер көбіне 19-шы ғасырға дейінгі тігістерді қолданамыз қазақи нақышта. Қазір көбісі жылтырақ табуға тырысады, ол негізі біздің қазақ ата бабаларымыз, бұрынғы әжелеріміз онда жылтыраққа әуес болмаған. Ата-аналардың қолдауымен наурыз айының алғашқы күнінен бастап оқушылар мектепте зерлі шапан, оюлы тақия және заманауи үлгіде тігілген ұлттық киіммен келіп жүр. Әр сынып бір үлгі қағидасымен ұлттық үлгімен үндестірілген мектеп формаларымен ерекшеленіп, ұлыстың ұлы күнін қарсы алуға зор ықыласпен дайындалды. Солардың бір тобы 100 оқушы сынып жетекшілерінің бастауымен бүгінгі іс-шараға белсене атсалысты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК телеарнасы.